Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев Жамбыл жылу мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын басшысының 2021 жылы атқарылған жұмыстары туралы есебін тыңдады. Жамбыл жылу кәсіпорнында бар болған 75 қазандық бар. Оның 74-і көгілдір отынға ауыстырылған. Оларға қарасты жылу желілерінің жалпы ұзындығы 45,14 шақырымды құрайды. Кәсіпорын 74 қабатты үйге, 115 бюджеттік мекемеге қызмет көрсетеді. Директоры Мүслім Қасымовтың айтуынша, 2020 жылмен салыстырғанда 2021 жылы өндірілген жылу энергиясының көлемі 11,17%-ға артқан. Бір талай жұмыстар жасалды, жалпы сомасы 885 миллион теңгені құрады. Қазір өзіңіз көрдіңіз, Петропавловск шынау ең үлкен бізде бірінші аудандық қалалықта, баяғы ескі мерзім 20 жылдан асып кеткен қазандықтар ауыстырылып, орнына заманауи Германияда шығарылатын су жүргіш қазандықтарды біз орнаттық. Мұнда барлығы 675 адам еңбек етеді. Қызметкерлердің жалақысы өткен жылы 33,19%-ға, ағымдағы жылдың бірінші қаңтарынан бастап тағы 10%-ға өсті. Жамбыл жылу кәсіпорын Арайстрой Маркет 2003 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сенімгерлік басқаруына берілгеннен кейін кредиторлық берешек толығымен өтелген. Орталық диспетчерлік қызметі жаңғырудың арқасында барлық қазандықтарға бейнебақылау камералары орнатылып, өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету шаралары қолға алынды. Мекеме жылу беру маусым аяқталғаннан кейін қызметкерлерді жалақысыз демалыс жібермеу мақсатында басқа да қызмет түрлерін көрсетеді. Біздің ең негізгі міндетіміз биліктің кәсіпорындармен бірігіп, халыққа дер кезінде сапалы жарық, жылу, су, канализациямен қамтамасыз етуіміз керек. Жалпы енді жағдайды өздеріңіз білесіздер, барлық енді тұрақты. Жылды енді жаман аяқтаған жоқпыз. Бүгін біз кеңейтілген әкімшіліктің алқа мәжілісін өткіздік. Сонда былтырғы жылды қорытындыладық. Жалпы енді бір сөзбен айтқан кезде экономиканың өсімі бар. Бердібек Сапарбаев бастауыш кәсіподақ ұйымының төрағасына аз қамтылған және көп балалы отбасыларға көңіл бөліп қолда көрсетуді тапсырды. Кездесу барысында кадр тапшылығына қатысты түйткілді мәселелер де қозғалды. Гүлдана Бақтыбай, Ерболат Жақаш, Ғани Бекбаев, 77 News.